Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында елдегі жол сапасына қатысты қатаң сын айтқан еді. Сондықтан бұл салаға түбегейлі реформа қажет екендігін атап өтті. Биыл облыста жол құрылысын дамытуға 18,5 миллиард теңге қаржы қаралған. Оған 350 шақырым болатын жол салынады. Сондай-ақ жыл соңына дейін қызылордалық 580 отбасы баспаналы болады. Бүгінде тұрғын үй құрылысы қарқынды жүруде. Сондай-ақ биыл құрылысы көптен тұралап тұрған Бәйтерек мөлтек ауданындағы 600 орындық білім ошағы пайдалануға беріледі. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов әлеуметтік нысандар мен жол құрылысындағы жұмыстарды көріп, жауапсыз мердігерлерге облыста орын жоқ екенін қатаң ескертті. СПМК 70 мөлтек ауданындағы бұл 50 пәтерлік 10 тұрғын үй Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтеруде. Жоба құны 6 миллиард 800 миллион теңге. Құрылысқа тек қызылордалық компаниялар ғана тартылған. Іргетасы өткен жылы қаланған нысандар жыл соңына дейін ел игілігіне беріледі. Яғни 500 отбасы осы мөлтек ауданнан баспаналы болады. Бұдан бөлек сол жағалауда тағы 40 пәтерлік 2 тұрғын үй құрылысы жүруде. Қазіргі таңда 10 ипотекалық тұрғын үйдің құрылысы жүруде. Жыл соңына дейін 500 тұрғын үй құрылыс жұмыстарын аяқтауды жоспарланып тұр. Қазіргі таңда 90 айына дейін толық аяқтаймыз деп. Қаржысынан ешқандай мәселе жоқ, бәрі шешілген толығымен. Жергілікті 4 компаниямыз қазіргі таңда жұмыс істеуде. Абусер, Промстрой сервисі, Авангард, сосын СКС инжиниринг деген мекемелер, осы Қызылорда облысының мекемелері жұмыс жасады. Жыл соңына дейін жалпы біздің жоспарымызға байланысты 580 пәтерді жалпы табыстаймыз деген жоспарламыз. Биыл облыста 9 білім ошағы пайдалануға беріледі. Соның бірі Бәйтерек мөлтек ауданында орналасқан 600 орындық мектеп. Айта кету керек, 2020 жылы іргетасы қаланған нысан жоспар бойынша сол жылы аяқталуы керек еді. Алайда мердігердің мардымсыз жұмысынан жоспар орындалған жоқ. Бас мердігер білім ордасын биыл ел игілігіне береміз деп отыр. Бас мердігер өзіміз ғой, бірақ қосалқы мердігерге бергенбіз, ол кісілер бітірмегендіктен қайтадан өзіміз алып, қайтадан жұмысты бастап, бізге жоспарға жұмыс істеп жатырмыз. Құдай қаласа осы ноябрьдің аяғына дейін деп отырмыз. Бірінші 90 мектепті бітірсе, балдар содан екінші 90 кіргіземіз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы 2016 жылы Бәйтерек мөлтек ауданы ашылып, тұрғындар қоныстана бастады. Дегенмен инфрақұрылымға қатысты біршама проблемалар бар. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов өзекті мәселелерді шешу үшін тиісті қаржы қаралғанын жеткізді. Бәйтерек жағы мөлтек ауданына қарасақ, бұл жерде 1800 тұрғын үй салынған қазірдің өзінде. Енді адам саны коэффициентпен қарасақ 4-5 адам десек, бұл жерде 8000 адам қазір тұрып жатыр. Осы тұрғындардың жаңағы мал мұқтажын шешуге жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жерде жаңағы су мәселесі, газ мәселесі болмаса жаңағы басқа да электр мәселелер шешілген жаңағы, бірақ енді жол мәселесі бар. Сондықтан да облыс басы келгеннен кейін бірден осы Бәйтерек 1, Бәйтерек 2 көшелеріне 500 миллион теңгеде қаржы бөлініп, жолда басталып жатыр. Жалпы бүгінде облыста құрылыс саласында 108 жоба іске асырылуда. Бұл мақсатта мемлекеттік бюджеттен 60 миллиард теңгенің үстінде қаржы қаралған. Ал жол құрылысына 18 миллиард 500 миллион теңге бағытталған. Облыс әкімінің орынбасары салынып жатқан жол мен әлеуметтік нысандардың құрылысында кемшілік болмауы тиіс деп атап өтті. Олқылық анықталса, жауапсыз компаниялармен жұмысты тоқтатамыз деп кесіп айтты. Үкімет отырысында мемлекет басшысы да бұл мәселеде кемшілік болмау керектігін шегелеп тапсырды. Кейбір жағы енді дұрыс емес мердігерлеріміз ондай жағы қаржыны үнемдеу үшін, пайданы көбірек табу үшін ондай ғибаратына белгілі. Сондықтан да біз ондай мердігерлерге айтып отырмыз. Біз сіздермен жұмыс жасамаймыз. Сіздің жұмысыңыз сапасыз болса, онда Қызылорда облысында ондай мердігерлерге жол жоқ. Облыс әкімінің орынбасары Қарауылтөбе ауылындағы 150 орындық клубтың қала көшелерінде жүргізіліп жатқан су құбыры мен кәріз желілерінің, сондай-ақ балалар жылы аясында мердігерлер есебінен салынып жатқан ойын алаңдарының құрылысын көрді. Өз кезегінде Мархабат Жайымбетов мердігерлер бастаған жобалардың белгіленген мерзімде аяқтауы тиіс деп тапсырма жүктеді және жұмыс сапасы қатаң бақылауда болады деп атап өтті. Қозы көрпеш Асыраулы, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.